Саламатсыздар ма, оқушылар. Бүгін сіздермен сабақ жүргізетін биология пәнінің мұғалімі Ерназарова Сәуле Ансырадинова. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы түр, оның критерийлері мен құрылымы. Бүгінгі сабақта сіздердің білетініңіз түрдің құрылымы, түр критерийлері. Ал сіздің меңгеретініңіз түрдің құрылымы мен критерийлерін сипаттау, түрдің пайда болу себептері мен тәсілдерін түсіндіру. Оқушылар, сабағымызды бастамай тұрып, түр деген терминге алғаш рет анықтама берген қандай ғалым еді? Және сіздердің түсініктеріңіз бойынша түр дегеніміз не? Түрге алғаш рет анықтама берген бұл 1735 жылы Карл Линней болатын. Ал түр дегеніміз тірағзалар жүйесіндегі негізгі құрылымдық бірлік. Жалпы Карл Линнейден бері түр деген ұғым қолданып келе жатқанымен түр туралы әлі де көп деген нақты анықтама жоқ. Қазіргі заманауи анықтама бойынша түр дегеніміз сыртқы белгілермен тіршілік ету үдерісі ұқсас бірдей жағдайды қажет ететін белгілі бір аумақта популяция топ түрінде тіршілік ететін басқа түрлермен будан түзбейтін жеке дараларын тобын айтамыз. Оқушылар, осы түрге қатысты қысқаша бейнебаянға назар аударайық. Тіршілік ең алғаш судағы қарапайым жалғыз жасуша ретінде пайда болды. Осыдан бастап ағзалар біртіндеп күрделене түсті. Және миллиардтаған жылдар бойы қазіргі уақытта өмір сүретін көптеген әр алуан түрлер біртіндеп қалыптасты. Өмір ағашының әрбір тармағы жаңа түрлердің қалыптасуындағы бөлінуді көрсетеді. Бірақ бұл қалай жүзеге асады? Түрлер дегеніміз репродуктивті оқшауланған ағзалар популяциясы. Бір түрдің мүшелері басқа түрлердің мүшелерімен емес, тек бір-бірімен будандасып қана ұрпақ қалдыра алады. Жаңа түрлердің қалыптасуы жайғана көптеген ұрпақтар бойы жалғасып келе жатқан басты эволюциялық процестердің нәтижесі. Популяция түрлі қоршаған ортаға бейімделу нәтижесінде будандаса алмайтындай жағдайға жеткенше генетикалық тұрғыдан өзгешеленеді. Географиялық оқшаулану жаңа түрдің пайда болуының негізгі алғы шарты. Су тасқыны, өзендер, таулар, құрлықтық дрейфтер мен миграция барлығы да популяцияны кіші топтарға бөле алады. Бөлінуден кейін табиғи сұрыпталу ұрпақтар бойы генетикалық өзгерістерге алып келетін азық таңдау мен жұп құру салтанаты сияқты бейімделушіліктерді жүзеге асырады. Ақыр соңында айырмашылықтардың көбейгені сонша популяция ішіндегі будандасу мүмкін болмай қалады. Олар бөлініп жаңа түр болып қалыптасты. Түрдің пайда болуы қалыпты жағдайда мыңдаған ұрпаққа созылатын ұзақ әрі баяу процесс. Алайда қоршаған орта жылдам өзгеретін болса, тірі қалған популяциялар бейімделіп, таралу арқылы кейде жаппай жаңа түрлердің пайда болуына алып келеді. Жалпы бейнебаяннан қарағандарыңыздай түрді бір критерий бойынша анықтау мүмкін емес. Сондықтан түр төрт критерий бойынша анықталатын даралар тобы болып есептеледі. Соған байланысты түр критерийлері төртке бөлінеді. Ол бірінші морфологиялық критерий, екінші физиологиялық критерий, үшінші генетикалық критерий, төртінші экологиялық критерий. Критерийдің әрқайсына жеке тоқталатын болсақ, бірінші морфологиялық критерий. Морфологиялық критерий бойынша бұл морфологиялық критерий дегеніміз сыртқы және ішкі ұқсастықтарын айтамыз. Мысалы қарастыратын болсақ, бір түрге жататын өсімдіктердің гүлдері
және мүшелерінің құрылысы ұқсас болады. Жануарларда да дәл солай сыртқы құрылысы ғана емес, сонымен қатар оның ішкі құрылысының мүшелері де ұқсас болады. Мысалы, миының, жүрегінің, өкпесінің құрылысы. Осыған байланысты морфологиялық критерий қарастырады. Морфологиялық критерий бұл ең ежелгі критерий болып саналады. Бірақ түрді анықтауда бұл морфологиялық критерий жеткіліксіз болды. Себебі 20-шы ғасырларда бір түрге жататын сырттай айырмашылық жасамайтын ағзалардың көптеген түрі анықталды. Мысал келтіретін болсақ, мысалы, бітенің сырттай айырмашылық жасамайтын көп түрі әр түрлі өсімдіктерде паразиттік тіршілік етеді. Сонымен қатар егеу құйрықтар мен масалардың да сырттай айырмашылық жасамайтын қосарлары табылған. Олар әр түрлі тіршілік ететін анықталған. Осыған байланысты морфологиялық критерий жеткіліксіз болғаны анықталды. Келесі екінші қарастыратын критерийіміз бұл физиологиялық критерий. Физиологиялық критерий бір түр дараларының зат алмасу, тітіркену, көбею, тағы басқа тіршілік әрекеттеріне байланысты жүреді. Яғни, бір түрге жататын анықтаған кезде биохимиялық талдауларды қолдануға және физиологиялық параметрлерді салыстыруға негізделген. Осылай ұқсас түрлер анықталып бөлінді. Бұрын жеке түр болып саналатын түрлер қайтадан біріктірілді. Келесі қарастыратынымыз бұл генетикалық критерий. Генетикалық критерий бойынша кез келген түрдің хромосома саны, өлшемі, пішіні, еркін шағылысуы және өсімтал ұрпақ беруі, көбею мерзімі мен ұрығының дамуы, күйлеу кезінде мінез қылығы, яғни көбеюге қатысының барлығы жатады. Генетикалық критерийге мысал көптеген мысал келтіретін болсақ, гүлді өсімдіктерде арғы тегі ортақ жақын туыс түрлерінде тозаң түтігінде тозаңның өну мерзімі әртүрлі болуы мүмкін. Нәтижесінде бөтен түр спермей ұрық қапшығына түсуге әрекет жасаған кезде жұмыртқа жасушасы не ескереді, не өте жас болады. Кейде бөтен тозаң қабықшасының пішіні мен құрамы бойынша айырмашылық жасайды. Сондықтан мүлде өсе алмайды. Бірақ адам эксперимент жүзінде бұл биологиялық кедергіні жойып, алуан түрлі будандастыру нәтижесінде өсімдіктердің сорттарын шығарды. Ал жануарларда репродуктивті кедергі алуан түске, мысалы, тотықстардың түсі, күйлеу кезеңінде хромосома құрылысындағы және тыныс аппаратындағы айырмашылықтарға байланысты болуы мүмкін. Және жануарларда, мысалы, бір түрмен екінші түр будандасатын болса, одан пайда болған ұрпақ арғарай ұрпақ жалғастыра алмайды, немесе арғарай ол өзінің түрін жалғастыра алмайды. Мысалы, оған қарапайым мысал келтіретін болсақ, жылқы мен есекті будандастырған кезінде одан алынған қашыр, яғни ұрпақ, ол сыртқа белгілері өте сыртқа факторларға төзімді болғанмен ол арғарай ұрпағын жалғастыра алмайды. Сондықтан генетикалық критерийде түрді анықтауда жеткіліксіз болып келеді. Келесі қарастыратын критерийіміз бұл экологиялық критерий. Экологиялық критерий дегеніміз бұл түрдің таралу аймағын ағзалардың осы түріне қажет табиғи жағдай кешенін қарастырады. Мысалы, Қазақстанда кездесетін қояндардың таралу аймағын алып, мысалы, қарастыруымызға болады. Ор қоян ол далалы аймақта мекендейді, ақ қоян орманда мекендейді, құм қоян шөлді, шөлейтті жерлерде тіршілік етеді. Жалпы таралу типі бойынша барлық түрлер үлкен екі топқа бөлінеді. Бір түрі ірі таралу аймағында, оның бүкіл аумағында біркелкі топ болып таралып орналасады, ал екінші басқа түрдің таралу аймағы оқшауланған бөлінген аймақтан тұрады. Картадан байқап отқандарыңыздай, сабаншының таралу аймағы беріліп тұр. Олар таралу арқылы белгілі бір сол аймақта популяция құрады. Ал популяция дегеніміз еркін будандаса алатын, таралу аймағының белгілі бір бөлігінде тіршілік ететін бір түр дараларының тобын айтамыз. Популяция нәтижесінде сол жерде генофонд деп аталатын белгілері қалыптасады. Ал генофонд деп популяциядағы гендердің толық жиынтығын айтамыз. Жалпы түрді анықтаған кезде қандай да бір критерийді, яғни ол түр ең ежелгі морфологиялық болсын, ең негізгі генетикалық болсын, тек бір критерийді пайдалану дұрыс емес. Себебі бір критерийді қолданған кезінде түр дұрыс
анықталмауы мүмкін. Сондықтан түрді анықтағанда төрт критерийдің барлығын бірдей қолдануы керек. Жалпы келесі қарастыратын тақырыпшамыз осы түр түзілуге байланысты. Яғни микроэволюция ұғымына тоқталайық. Микроэволюция жаңа түрдің және олардың едәуір ұсақ тіршілік санатының түр тармақтары мен популяцияның түзілу үдерісі. Түрдің түзілу үдерісіне байланысты екіге бөлінеді. Бұл географиялық түр түзілу және экологиялық түр түзілу болып. Географиялық түр түзілу дегеніміз, географиялық түр түзілу кезінде бастапқы түрдің таралу аймағы бөлінген, яғни оның популяциясы географиялық тұрғыдан оқшауланған болып келеді. Географиялық түр түзілуге мысал келтіретін болсақ, Австралияда құрғақшылықтардың әсерінен бір кездері тотықұс түрлілері әртүрлі мұхит жағалауына жақын екі таралу аймағы аумағында оқшауланған. Географиялық түр түзілуге Дарвиннің Галапагос аралдарында тіршілік ететін 14 қунақты мысал ретінде қарастыруымызға болады. Олар, яғни географиялық оқшауланудың нәтижесінде сол жердегі қоректенуге байланысты жеке түрлер болып қалыптасты. Оқушылар, келесі қарастыратынымыз бұл экологиялық түр түзілу. Экологиялық түр түзілу, бұнда жаңа формалар бір аумақта пайда болады, яғни таралу аймағы бөлінбейді. Экологиялық түр түзілу үдерісі бастапқы түр популяциясының әртүрлі орта жағдайына бейімделуінен, олардың біртіндеп оқшаулануынан және дербес түр ретінде қалыптасуынан тұрады. Экологиялық түр түзілу негізгі себептеріне тоқталатын болсақ, қорек арқылы басқа түрге өту, мінез құлқындағы өзгешелікке, әртүрлі уақытта өніп өсуіне, хромосома санының көбеюіне, будандастыруға, хромосома санының құрылымының өзгеруіне байланысты жүреді. Экологиялық түр түзілу бойынша бейімделудегі мамандану қоректенуіндегі саршымшықтардың белгілі бір ортада қоректенуге байланысты сол жерде мекен етуін қарастыруымызға болады. Экологиялық түр түзілудің мысалы ретінде Байкал көлін алуымызға болады Ресейдегі. Ондағы неше 10 миллион жыл өтсе де, ондағы эндемиктер сақталып қалған. Яғни 10 миллион жылдай бұрын пайда болған Байкал көлінде омыртқасыздардың көптеген эндемик түрлері бар. Байкалда тек шаяндардың, бүйір жүзгіштердің шамамен 250 эндемик түрі сипатталған. Эндемиктер дегеніміз бұл ғаламшарда белгілі бір уақыт аралығында тіршілік ететін ағзалардың жиынтығын айтып қарастырамыз. Белгілі бір түр қалыптасқан кезде түр түзілу типтері бірге немесе кезектесе әрекет етіп бірін-бірі алмастырып толықтыра алады. Оқушылар, бүгінгі түр критерийлері және түр түзілу бойынша жаңа сабағымыз түсінікті болса, сабағымызға қатысты тапсырмалар орындап қарайық. Мұнда сіздерге тұжырымдамалар берілген, сол бос орынға олардың анықтамасын толтыра қойыңыздар. Ғалымдар ұзақ уақыт бойы пайдаланған критерий, қазіргі кездегі негізгі критерий болып саналады, жаңа түрдің және олардың едәуір ұсақ тіршілік санатын түр тармақтары мен популяциясының түзілу үдерісі ғаламшарда тек бір жерде тіршілік ететін ағзалар. Яғни жауабына тоқталатын болсақ, бірінші морфологиялық критерий, екінші генетикалық критерий, үшінші микроэволюция, төртінші эндемиктер. Келесі орындалатын тапсырмаларымыз бұл түр критерийлері мен оған берілген тұжырымдамаларды бір-бірімен сәйкестендіру керексіздер. Яғни, төрт критерий берілген бұл морфологиялық критерий, генетикалық критерий, экологиялық критерий және физиологиялық критерий. Мұнда А. сабаншының таралу аймағы, Б. бір түр дараларының тіршілік әрекеттері, В. бір түрге жататын гүлдерінің құрылысы, Г. жаңа формалармен бір аумақта пайда болады, Д. сыртқы және ішкі құрылысындағы ұқсастық, Е. хромосома саны және өлшемі. Орындап болсаңыздар, жауаптымен сәйкестендіріп қарайық. Бірге морфологиялыққа В, Д сәйкес келеді, екі генетикалыққа тек Е сәйкес келеді, үшінші экологиялыққа А, Г тұжырымдамалар сәйкес келеді, төртінші физиологиялыққа Б критерий сәйкес келеді. Оқушылар, сіздер қосымша Дарын онлайн және Білімленд сайттарынан ізденулеріңізге болады. Олай болса, бүгінгі сабағымыз аяқталды. Келесі кездескенше сау болыңыздар.